Бұл оқиға 1922 жылдың ерте көктемінде басталды. Атақты үнді археологы Ракхал дас Банерджи және оның бірнеше әріптестері Ларкана қаласының жанындағы Инд өзенінің аңғарында жұмыс істеді. Қазір бұл Пәкістан мемлекетінің аумағы. Бұл жерде қазба жұмыстары кездейсоқ жүргізілген жоқ. Археологтар үнді мифологиясында айтылған ежелгі өркениеттің іздерін тапқысы келді. Идея батыл болды. Өйткені ежелгі аңыздардан басқа зерттеушілерде басқа ілгектер болған жоқ. Экспедицияның барлық ресурстары таусылып, археологтар қайтып келе жатқанда, басшының көмекшілерінің бірі Барханның жоғарғы жағында тарихқа дейінгі қала құрылысының қирандыларын еске түсіретін нәрсе тапты. Археологтар қазуды бастады. Көп ұзамай олардың жұмысы сәтті болды. Олар 13 үйресек пен бір баланың қалдықтары орналасқан бірнеше бөлмені тазартты. Олардың орналасуына қарап, бұл адамдардың өлтірілмегені немесе тоналмағаны және кенеттен қайтыс болғаны бірден белгілі болды. Жақын жерде орналасқан тұрмыстық заттар қайтыс болған кезде адамдар тамақ ішетінін айтты. Әрі қарай жүргізілген қазба жұмыстары зерттеушілерді ежелгі қалаға ғана емес, бір сәтте белгісіз өркениетті жойған қорқынышты апаттың эпицентріне тап болды деп сендірді. Көптеген ондаған жылдар бойы ғалымдар 20 ғасырдың басында табылған ежелгі үнді қаласының құпиясын шешуге тырысты. Әртүрлі бағалаулар бойынша табылған қалаға 3000 немесе 4000 жыл. Ғалымдар бұл қаланы Мохенджо-Даро деп атады. Синди тілінен аударғанда бұл атау өлгендердің төбесі дегенді білдіреді. Бұл атау кездейсоқ пайда болған жоқ. Бір күні бүкіл қала кенеттен және жұмбақ түрде қайтыс болды. Соңғы жарты ғасырда қазба орнына барғандардың бәрі Мохенджо-Даро қалдықтары атом жарылысынан кейін Хиросиманың жойылуына ұқсайды дейді. Ол кезде адамдар ядролық технологияға ие болды деп болжау қиын. Мұндай нұсқа керемет болып көрінеді және қазіргі тарих ғылымының идеяларына қайшы келеді. Дегенмен, кейбір фактілер оның пайдасын айтады. Бұл баяғыда болған. Мүмкін 3000 немесе 4000 жыл бұрын. Ұлы үнді өзенінің хош иісті алқабында ерекше қала тұрды. Бір типтегі үйлер тура сызықта орналасқан. Үйдің орталығында аула болды. Оның айналасында бірнеше қонақ бөлмелері, ас үй және дәрет бөлмесі болды. Негізгі көшелер кең болды. Кейбіреулері қатаң солтүстіктен оңтүстікке, басқалары батыстан шығысқа қарай жүрді. Көшелерде арықтар салынды. Олардың кейбір үйлеріне су берілді. Әр үй кәріз жүйесімен байланысты болды. Жер асты құбырлары бойынша ағынды сулар қала сыртына шығарылды. Ғалымдар Мохенджо-Дароны өз дәуіріне тән емес, инженерлік және сәулет шедеврі деп атайды. Кенеттен жойылғанға дейін қаланың келбетін қалпына келтіру үшін мамандар Мохенджо-Даро 19 ғасырдың аяғы мен 20 ғасырдың басындағы үлкен қалаға ұқсайды деген қорытындыға келді. Бұл қалада кейбір үйлер тіпті көп қабатты болды, ал оның кварталдарында тікбұрышты орналасу болды. Археологтар Мохенджо-Дароға қаншалықты терең енсе, соғұрлым олар таңқаларлық жаңалықтар ашты. Қала тұрғындары білімді адамдар болған сияқты. Бұл туралы қирандылар арасында табылған қоғамдық кітапханалар айтады. Археологтардың қазба жұмыстары кезінде жасалған сенсациясы жеке гигиенаға арналған бөлмелер мен қалалық қоғамдық дәретханалар ретінде анықталған ғимараттарды табу болды. Мохенджо-Даро тұрғындары тек терең инженерлік білімге ғана емес, сонымен бірге жоғары мәдени деңгейге ие болды.
Бұл қандай өркениет болды? Бұл сұраққа ешкімде нақты жауап болған жоқ. Бірақ қазір тарихшыларға белгілі ежелгі мемлекет шумерлер патшалығы жер бетіндегі алғашқы өркениетті қоғам емес деп болжауға болады. Үнді өзенінің алқабында жұмбақ қаланың ашылуымен әлі күнге дейін белгісіз өркениетті әлем туралы гипотеза пайда болды. Ол кейбір зерттеушілердің болжамдары бойынша үнді Қытайда болған Рама империясы деп аталған. Раманың империясы ежелгі грек философы Платонның жазбаларында және де ежелгі үнді эпосы Рамаянада айтылған. Ол бүгінде Пәкістанның шөлдерінде және солтүстік батыс Үндістанда қираған үлкен гүлденген қалалармен танымал болды. Бірақ бұл империяда 1922 жылы үнді археологтары тапқан жұмбақ қала болған жоқ. Қиыр шығыстағы ұлы африкалық ақаулық аймағындағы, Мальтадағы және планетаның басқа бұрыштарындағы жаңа күтпеген ашулар қазіргі тарихшыларға ежелгі өркениеттер бұрын ойлағандай көп болды деп айтуға мүмкіндік береді. Бірақ олар қандай принциптерде болды? Неліктен жоғалып кетті? Жауаптан гөрі сұрақтар көп. Ғалымдар Мохенджо-Даро құпиясын шешуге ең жақын болды. Археологтар апат кенеттен орын алып, ұзаққа созылмады деп болжайды. Ежелгі үнді қаласының өлімнің себебі ретінде мәдениеттің құлдырау нұсқасы бірден қарастырылмады. Бұл баяу процесс. Біздің заманымызға дейін 18 ғасырдың соңына таман ежелгі үнді қалалары құлдырауға ұшырады. Мұның себебі ретінде бірнеше болжам айтылады. Біріншісі, Хараппа мәдениетін солтүстік шығыстан келген көшпелі тайпалар жойды. Екіншісі, үнді алқабындағы қалалар табиғи апаттардан кейін әлсіреп күйреді. Үшіншісі, үнді өркениеті адамдардың табиғи ресурстарды дұрыс пайдаланбауының салдарынан жойылып кетті. Төртіншісі, үнді алқабындағы қалалардың тұрғындары кең таралған індет салдарынан жойылып кетті. Ал енді достар, Мохенджо-Даро қаласының орнын қазған кезде археологтар шамамен суретте көрсетілген көрініске тап болды. Сендер қалай ойлайсыңдар? Бұл сурет Хараппа өркениетінің жойылуына қатысты болжамдардың қайсысына дәлел болуы мүмкін? Жауаптарыңды комментарийге жазып қалдырыңдар. Жаңа видеолардың жиі шығып тұру үшін каналға лайк басып, жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар.